Сәлем достар, сіздермен бірге Абукино арнасы. Бүгін мен сіздерге қысқа метражды Заклина фильмі қысқаша айтып беретін боламын. Видео басталмас бұрын лайк пен подписация кнопкасын басып кетейікші. Бұл сіздер үшін бірнеше секундтық іс, ал мен үшін үлкен қолдау. Фильм Роберт және Ясек есімді екі достан басталады. Олар математика пәнінде сабақ өтіп жатыр. Мұғалім оларға: "Сендер бұл түрлеріңмен емтиханнан өте алмайсыңдар" дейді. Бірақ жігіттерге бәрібір. Олардың көңілі әдебиет сабағынан беретін Заклина есімді мұғалімде, яғни өздерінің мұғаліміне ғашық. Олар мұғалімді аңдып жүріп бассейн залына білдіртпей барады. Екеуі мұғалімнен көзін алар емес, және суға секірген мұғалімді су астынан жігіттер бақылап жүреді. Екі дос Заклинаның терезесінен оның киюімен бірге бақылайды. Заклина киімін ауыстырмақшы болғанда, Ясек фотоға түсіргісі келеді, бірақ Роберт керек емес деп қарсы болады. Әдебиет сабағында Роберт сынақтан 5 алады, және де мұғалім оқушыларға сабақтан кейін Роберт монтаждаған қысқа метражды фильмді көріңдер дейді. Оның түсірген видеосын ешкім бағаламай күледі, тек мұғалім ғана қолдау береді. Келесі күні Роберт пен Ясек тағы да қысқа метражды видео дайындап, оны мұғалімге көрсеткісі келеді. Олар Заклинамен кездескенде қастарында ешкім болмайды. Екі дос мұғалімнің сөздерін естімей, мұғалімді көзбен шешіндіріп тастайды, яғни ойлайды. Мұғалім далаға темекі шегуге екі жігітпен шығып кетеді. Роберт мұғалімнен: "Сізбен біршама фото түсіріп, фильмге қосып жасасам бола ма?" деп сұрақ қояды. Кішкене ойланып мұғалім келіседі. Олар көлге келіп қайықта фото жасайды, ал Ясек оларды сырттай аңдиды. Роберт мұғалімнің тұрған позаларынан ләззат алады. Фотоға түсіріп болған соң Роберт үйіне қайтады. Анасы оның бөлмесіне кіріп: "Математикадан бағаң нашар, дайындал, әйтпесе университетке түсе алмайсың" деп ұрсады. Ал Робертке мейлі, ол тек кинорежиссер болуды армандайды. Ол Заклинаға махаббат хатын жазады, бірақ өзінің атын жазбайды. Ертеңіне Ясек апайымен ұрысып сыртқа шығып, досына мопедпен үйіне апарып тастауын өтінеді, бірақ Роберт келіспей "шаруаларым бар" дейді. Ол Заклинаны көріп, оны үйіне дейін шығарып салуды шешеді. Заклина бірден келіседі. Олар жолда күн ыстық болған соң көлге шомылуға барады. Роберт махаббат хатын өзі жазғанын мойындайды, ал мұғалім оны о бастан білген болатын. Екеуі әңгімелесіп, киімсіз біраз ойнап алады. Заклина оған өзін сүйгізуді талап етеді. Біраз күндерден кейін оқушылар фильм түсіруге жолға шығады. Олармен бірге Заклина да баратын болып шықты. Роберт ол жерде Заклинаның үйшігін іздеп гүл апарады. Ол шатасып математика мұғаліміне барып қояды. Кешке жақын бәрі көңіл көтеріп жүргенде Роберт Заклинаға барады. Заклина математика мұғалімімен ішімдік ішіп отыр екен. Сөйтіп Заклина оңаша қалғанда Роберт ішке кіреді. Олар жаңбырда басқа үйшікке оңаша кетеді. Ясек оларды байқап, ол да арттарынан аңдиды. Ясек мұғалімді досынан қызғанады. Роберт пен Заклина махаббатпен айналысады. Оны сырттай Ясек бақылайды. Екеуі бірнеше күн кездесті. Енді қайтатын уақыт жетті. Ертеңіне Роберт мектепке келгенде сыныптастары оған күледі. Енді достары оның қалай әдебиеттен 5 алып жүргенін түсінді. Роберт ештеңе түсінбей жүреді. Сөйтсе мектептің бүкіліне Роберттің мұғаліммен болған 18+ фотолары тарап кетеді. Арғы бөлмеде директор Заклинаға қатты айқайлап жатады. Роберт Ясекке: "Бұл сенің ісің ба?" деп айқайлайды. Роберт ашуланып кетеді. Ол Заклинамен сөйлеспекші болғанда мұғалім оған ашуланып: "Ашық ауызсың" деп кетіп қалады. Роберттің өмірінен қызығы кетіп ойланып қалады. Жігіт қатты қобалжиды. Роберт енді өлмекші болғанда оны Ясек досы құтқарып қалады. Ясек Робертке Заклинаны ойыңнан шығаруын және математикамен айналысуды айтады. Ясек әзіл айтып оны күлдіріп, екеуі бірін-бірін кешіреді. Осымен фильм аяқталды. Егер ұнаса лайк басып комментарийге ой пікірлеріңізді жазып кетіңіздер. Менің арнамнан шығатын видеоларды жіберіп алмас үшін подписация кнопкасын басып қоңыраушаны қосып қойыңыздар. Сіздермен бірге болған Абукино арнасы, келесі кездескенше.